Каспий теңізінде ауқымды оқу-жаттығулар өтті. Ел шекарасын бұзатындарға тосқауыл қойып, бекіре тұқымдас балықтардың азаю қаупін сейілту мақсатын көздеген шара 3 күнге созылды. Оған екі тікұшақ, ондаған кеме мен жағалау күзетінің 300-ге жуық қызметкері қатысты. Каспий теңізіндегі Баутино портынан 12 мильдік қашықтықтағы нысанға жету үшін шекарашылар ашық айдынға бет алды. Алдымен шағын кемелер сағатына 20 шақырым жылдамдықпен солтүстік батысқа қарай жылжыды. 2 сағатта шекара бұзушылар қолға түсті. Жаттығу барысында шекарашылар заң бұзушыларға теңіз деңгейінен 3 метр биіктікте тікұшақтан оқ жаудырды. Кейін кемеден белгіленген нысанға оқ атты. Байлы пост 2-де 3-тегі жаңағы НЦВ 12-де 7 калибрлік пулемет пе аттым. Морской байлы часть болып саналады. Бізге матростарға негізі берілгені 20 уақыттан беріледі жаңағы 12-де 7 калибрден. Сол 12-де 7 калибрден тигені бір 6 уақыттай тиді. Теңізшілер қырағы жауынгерлік тактикалық оқуды жетік меңгергендерін көрсететін тағы бір сәт туды. Шекара сызығын кесіп өткендерге бұл жолы әуеден тосқауыл қойылды. Тікұшақ зеңбірегінен 2 шақырым жердегі нүктеге оқ атылды. Біздің жағалау күзеті өте жоғары деңгейде дайындық көрсетті. Негізгі мақсат Каспий теңізінде азаюдың азақ алдында тұрған бекіре тұқымдас балықтың өсімін сақтап қалу. Ал ең бастысы ұлттық қауіпсіздік. Біз мұндай жаттығуларды жиі өткіземіз. Біздің шекарашылар оған дағдыланған. Оқу жаттығудың 3 күнінде көптеген тәсілдер пысықталды. Өткен жылы жағалау күзеті мамандары 139 шекара бұзушыны құрықтаған. Әскери қызметкерлер шекара шебі мығым деп сендіріп отыр. Жазира Білдірлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан.